Армысыздар, назарларыңызда ауыл шаруашылығы саласының жаңалықтарын баяндайтын агросектор бағдарламасы. Қазақстанның аграрлық саласына чехиялық кәсіпкер қызығушылық танытты. Дәлірек айтқанда, елімізге Чехияның ауыл шаруашылығы министрі мен аталмыш елдің агроөнеркәсіп кешенінің өкілдері іссапармен келді. Чехиялықтар Қазақстан мен аграрлық фермалардың құрылысы жөнінде келіссөздер жасамақ ниетте. Шетелдіктер біздің елден тыңайтқыштар мен тұщы суда мекендейтін балықтарды импорттамақ. Агроөнеркәсіп кешені қазақстандық чехиялық қарым-қатынасты байланыстыратын негізгі кілттердің бірі. 2014 жылы екі ел президенттері әріптестік қарым-қатынасты кеңейту жөнінде келіссөздер жасасқан болатын. Осыған орай жуырда ғана қазақ жеріне чехиялық кәсіпкерлер және сол елдің ауыл шаруашылығы министрі іссапармен келді. Біз Қазақстанда ауыл шаруашылығы фермаларының құрылысын жүргізсек дейміз. Дәлірек айтқанда мал және құс өсіру фермаларын салуды мақсат етіп отырмыз. Сондай-ақ өсімдік шаруашылығы саласында қазақстандық аграрлармен әріптестік қарым-қатынас орнатуға ниеттіміз. Біз өз тарапымыздан чехиялық компаниялар Қазақстанның агроөнеркәсіп кешеніне инвестиция тартса дейміз. Ауыл шаруашылығы саласына арналған жаңа технологияларды енгізіп, елдің азық-түлік өндірісін дамытуға ұсыныстарын білдіретін болады. Және біз өз жерімізде өсіре алмайтын қазақстандық өнімдермен тыңайтқыштарға да қызығушылық танытып отырмыз. Чехиялық аграрлар қазақстандық әріптестеріне мал және өсімдік шаруашылығында сапалы генетикалық материалды ұсынып отыр. Бұдан бөлек чехиялық бизнес еліміздегі диірмен, азық-түлік өндірісі, наубайхана және сыра зауыттарына өз технологияларын ұсынуда. Қазақстандық тарапта дән егу және тұқымдық мал өсіруге бағытталған ортақ жобаларға қызығушылық танытты. Қазагро қаржы акционерлік қоғамы егін жинау жұмыстарын қаржыландырудың қорытындысын жасауда. Биыл компания шаруаларға 1500-ден аса егін жинауға арналған техника бірлігін берген. Толығырақ тілші материалында. Елімізде егін жинау жұмысы әлдеқашан аяқталды. Ендігі кезекте қазақстандық диқандар астық өңдеу жұмыстарын бастады. Кіріс пен шығын көлемдерін есептеп, қарыздарын қайтаруда. Өткен осы күзде егістік алқабында жұмыс істеген кейбір техникалардың бастапқы жарналары төленбеген болатын. Лизингтің шарттарына сай қарыздың 15% шаруалар ағымдағы жылдың 15 қарашасына дейін өтей алады. Алдын ала төлемі 15%-ді құрайтын лизингтік шарттыға сәйкес төленетін қаржыны біз техниканы алу алдында емес, алып алғаннан кейін және өзінің егін ору науқаны аяқталғаннан кейін және оны егінді алған өнімді сату арқасында содан келген қаражатпен бізге 15%-дық алдын ала төлемін өтей алады. Бұл дегеніміз қазіргі таңда жүріп жатқан өте жақсы механизмдердің бірі. Көбінесе Қазақстанда және жақын шетелдерде жасалынған комбайндар шаруалар арасында үлкен сұранысқа ие. Сондай-ақ американдық Джон Дир мен немістің классы техникаларын алған дихандар импорттық машиналарда доллардың бұрынғы бағамы бойынша теңгемен төлеуде. Қазіргі біздің елімізге келген техниканың барлығы да бұрынғы долларға шаққан теңгенің 180 теңгенің құрамымен келісім шарттар қол қойылған болатын. Сол себепті қазіргі таңда болып жатқан экономикалық ахуалдар біздің шаруа қожалықтарымызға ешқандай қиыншылық туғызған жоқ. Егін жинау жұмыстарын қаржыландыру аясында Қазагро қаржы компаниясы ауыл шаруашылығы техникаларын сатып алу жөніндегі 2000-ға жуық өтінішті қабылдады. Олардың 1500-ден аса данасы мақұлданып, нәтижесінде 19,5 миллиард теңгеге техника бірліктері сатып алынды. Ағымдағы жылдың 1-ші қазанындағы жағдайға сай республика бойынша 155 мың трактор, 44 мың дәнді дақыл жинау комбайндары, 16 мың егін ору және 799 астық кептіру техникалары бар. Жер қойнау табиғаттың сарқылмас қазынасы, ал ауыл шаруашылығы саласы оның негізгі бөлігі. Сіздермен бірге болған агросектор бағдарламасы. Біздің материалдарымызды 24.kz сайтынан да көре аласыздар. Сау болыңыздар.